Алло, чё там, подруга, қалайсың? Бүгін неге шығып қайтпадық па? Аты еді? Кафеге ма, чё-то бір паста ма, бір жемегелі көп болды ғой, Давай, тез дайындалшы. Мә, подруга, чё-то сен асығыс айтқан жоқсың ба? Енді мен ұзақ күтсең ренжіме. Реально мен қазір ұзақ дайындалам. Қазір душқа түсем, үйтем. Ей, бопты, тез дайындалшы, главный жерей ма? Ой, бопты. Онда мен барып душқа түсіп алайыншы. Чё там, досым? Чё-то Нунай деген, Нуайка деген қыздың үйі бай сияқты ғой. Мен сонда барайын. Онда сен сабыр досым, сен барда қарама-қарсы үйге барда, қарама-қарсы үйді тона, ал мен бай үйді тонайын да. Давай ма? Және де байқап тона, түстің ба? Көзге түсіп қалып жүрме. Давай, сен ана үй, ал мен Нуайка, ал кеттік. Шүкір, мен есікті ашып қиналам ба деп ойласам, сөйтсем, үйін вообще ашып қойыпты ғой есігін. Болды, кіре берейін онда. Так, ешерден ешқандай дыбыс шықпайды. Бүкіл комнатаны қарадым вроде. Енді төбеге барып тонай берейін. Онда үйін құлтауды ұмытып кеткен ғой, кетіп қалып үйінен. Болды, онда үйін смело тонай беремін ғой. Мынаның сейфі бар ғой. Менде сейфті жаратын бомба бар еді. Чота үйінде біреу бар ғой дем. Естіп қойды точно. Бәсе ваннада екен ғой, музыка қосып. Бәсе қалайымшы естімеді, есігі ашық десем. Тоқташ. Мына не деген әдемі киімдер. Мына киімдерді алып болмасам кішкенесін хотя бы. Так, болдым. Так, қолымды жуып алайын дейін десем, қазір ғана душынан шықпайын, ладно. Артық етпес. Так, енді макияжымды жасап, әдемі соска болып шықпасам ваннадан. Так, енді обязательно кину керек. Ойбу, звондап қалды ғой. Алло, подруга, не болды? Ой, саған айттым ғой, тез бошы деп. Подруга, қойша, өзің аяқ асты шақырып, давай. Ойбай, комнатамнан қандай деп шығып жатыр. Сейфті біреу бұзған сияқты болды ғой. Тез бармасам комнатаға не болып кетті? Болды, сен әлі кіп-кішкентайсың ғой. Сен әлі кіп-кішкентай баласың ғой. Неменеңе ұрылып жүрсің, Сенің атаның айтуым керек еді сенің. Болды, полицияға жандаймын. Неменеңесіңе енді жылап тұрсың, Өтінем, кешіріңізші, менің інім қатты ауыратын еді, сабыр деген. Просто мен білесіз ғой енді қанша ата-анамыз тастап кеткен енді. Мен қалай ақша табатынымды білмей осылай ұрлап жүрмін. Кешірші, өтінем. Жүр енді үйіңе апар, көрейік үйіңді. Шынымен де сондай ма? Жүр, байқұсай. Міне, осы менің үйім. Не ғой, мен деген шынымен де жетім тұрамын. Қараңызшы, үйімде жүріп кеткен. Кешірші, өтінемін, сені қатты сөйлеп жібергенім үшін. Кәні ініңді көрсете ғой, жүр үйіңе кірейік. Ой, сіз кімсіз? Сәлеметсіз бе? Мен ауыратын еді, мен сабырмын ғой ауыратын. Мен сабыр едім, ренжімеңізші. Көмектескеніңіз үшін өте көп рахмет. Сіздей мейірімді жанды өмірімде көріп көрмеппін. Өте көп рахмет. Біз қаншама уақыт осы ақшаны табу үшін қаншама үйді ұрладық. Енді вообще ұрламаймын. Сізге көп рахмет. Мойка. Әлемде қандай мейірімді жансыз сіз. Рахмет сізге көп. Әрине, сабыр. Мен сені кешіремін ғой, үйімді тонағаным үшін. Бағанағы ағаң Алпамыс деген ұрлықшы ағаң алғаным үшін ренжімеймін. Сол ақшаны ала бер, және де мен саған тағы да ақша берейін.
Мә, рахмет көп. Осы ауруымнан жазылу үшін көмектестіңіз ғой көп. Бүкілі сыныптастарым, көршілерім, Айша деген қыздарда бүкілі мені мазақтай береді, сен аурусың деп. Мен шынымен де ауру болып шығыппын ғой. Және де достар, сіздерге көп рахмет айтамын. Сіздерге де маған ақша бермесеңіздер де видеоның соңына дейін қарадыңыздар. Нойкаға подписаться етсеңіздер болды. Және де басты рөлдерде ұрлықшы, және де бомж алпамыс, және де ауру, сабыр, және де өте әдемі Нойка.